Хабарымыз жалғастырамыз. Home Credit банкі ұшқыр отбасы науқанын жүргізет. Акция қорытынсы бойынша жеңіпаздар Мысыр еліне демалысқа аттанады. Ұшақтағы орын барлығына жетеді. Өйткені екі адамға арналған 81 жолдама ойнатылады. Науқан ағымдағы жылдың 1-ші қарашасынан бастап, желтоқсанның 31-іне дейін жалғасады. Ұшқыр отбасы акциясы Қазақстанда 2 ай бойы жүзеге асырылып келеді. Жолдамаға ие болған жеңіпаздардың ішінде павлодарлық Дария Жалмағанбетова да бар. Банкке несие рәсімдеуге келіп, нәтижесінде осындай тамаша мүмкіндікке ие болғанына өзі де әлі сенбей жүр. Енді ол жолдасымен барлығы қамтылған демалысқа аттанады. Конечно, я как обычный человек отнесла к этому скептически. Мен өзім негізі еш нәрсеге сенбейтін скептик адаммын. Сәттіліктің бар екеніне көзім жетті. Бұрын отбасымызбен шетелде демалып көрмедік. Армандар орындалады екен. Тек сену керек. Нужно верить, нужно как бы участвовать, пробовать, и мечты сбываются. Туристік жолдама бірнеше қызметтерді қамтиды. Атап айтсақ, Алматы-Мысыр Алматы бағыты бойынша чартерлік рейспен ұшу. Жеңіпаздар барлығы қамтылған қонақ үйде тұрады. Мысыр әуежайына және қайтар жолға дейін жеткізіледі. Сонымен қатар сақтау жүйесі де қарастырылған. Ұшқыр отбасы науқанының іске қосылғанына 2 жыл болды. Бұл акцияға несие рәсімдеген дебет карточкасын ашқан кез келген тұрғын қатыса алады. Сондай қатысушылар қатарына Home Bank-те депозит ашқан тұрғындар да кіреді. Клиенттерге 160 орын бөлінген, оның 70-і жолдама ұтып ала алады. Егер де сіз аталмыш банктің клиенті болсаңыз, акцияға сіз де қатыса аласыз. Ең бастысы 31 желтоқсанға дейін үлгеру қажет. Қосымша ақпараттың барлығы Home банкінің ресми сайтында көрсетілген. Айгерім Бозымбаева, Ниязбек Смағұл, Ертіс ақпарат.